Қаламызда болған аймақ басшысы Даниал Ахметов көппалалы отбасыларға пәтер кілттерін табыс етті. Осылайша 45 жанұя Қарағайлы шағын ауданынан баспаналы болды. Үкімет пәтерлерді мақсатты қаражат есебінен сатып алған. Семейде мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алу кезегіне 10544 адам тіркелген. Олардың 371-і көпбалалы отбасылар санатынан. Бүгін бұл тізім 50 жанұяға қысқарды. Облыс әкімі Даниал Ахметов Қарағайлы шағын ауданының пәтер кілттерін табыс етіп, өзге де отбасылар үшін баспана мәселесі шешілетінін жеткізді. Бұл ауданда тағы 79 мың шаршы метр құрылыс басталмақ. Семейде 43 мың шаршы метр пайдалануға берілетін ескерсек, бұл екі есе көп көрсеткіш, сондықтан бұл мәселені шешуге ниеттімін. Мәселені тез шешеміз деген сенімдемін. Ахметжановтар отбасында 5 бала бар. Олардың үй кезегінде тұрғандарына 12 жыл болған. Отбасына баспаналы болатындықтарын таңертең хабарлаған. Бұрын туған туыстарымыздың үйінде тұрдық. Бүгін таңертең естідік. Таңертең әкіметтен звондады. Өте қуаныштымыз. Пәтерлер нөмірі 34, 35, 36 үйлерден берілді. Үйлер баспана құрылысы өңірлік бағдарламасы аясында салынған. Құрылысқа Ертіс әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тапсырыс беріп, үйлерді мердігер ұйым Фирма Азия жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салған. Нами отрабатывали списки, мы до конца отрабатывали. Біз тізімді бірнеше рет тексердік. Баспана кезек тәртібімен берілді. Мұнда барлығы көпбалалы отбасылар. Біз берген уәдемізді орындадық. Бүгін 45 пәтер берілді. Яғни тұрғындар көшіп келіп қоныстануларына болады. Атап өтерлігі баспаналар көпбалалы отбасылардың меншігіне өтпейді. Олар ай сайын жалғалы құнын төлеп отырады. Келесі пәтерлер алдағы күзде беріледі деп жоспарланған. Баспаналар әлеуметтік жағынан аз қамтылған тұрғындар мен жетім балалар үшін қарастырылған. Рысқұл Мадвасова, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.